Мониторингтік топ өкілдері бұған дейін Маңғыстау, Атырау, Батыс Қазақстан облыстарында болған Хромтау ауданына екінші мәрте келіп отыр. Алдымен олар аудандағы Ақтөбе адалдық алаңы жобалық кеңсесінің жұмысымен танысты. Қазіргі таңда ауданда 43 мыңнан астам адам тұрады. Хромтау қаласының өзінде 26 мыңнан жоғары тұрғын бар. Жергілікті халықтың кез келген мәселесін өңірдегі жобалық кеңсе қызметкерлері тыңдауға әзір. Жерді жетіскеннен сілкінбейді дейді. Бізді еріккеннен жүргеніміз жоқ. Негізгі мақсатымыз қазір сіздермен кездесіп болғаннан кейін аудан ауыл тұрғындарымен жүздесіп, ол кісілердің бізге және сіз бен біздің жасап жатқан жұмысымыздан қандай кемшіліктер кетіп жатыр. Сырт көз сыншы, ал айтпесе құр тасадан тұрып тасататындар көп, бірақ бұл жерде бізбен мүдделес, тілектес, ойы бір, пікірі бір, осы елдің өркендеуіне сондай бір үміті зор, соған тілегі бар азаматтармен бірге жүздесіп, біз ең алдымен өзіміздің қандай кемшіліктеріміз кетіп жатыр, қай жерге басымдық беруіміз керек деген мақсатта біз құлақпен естіп қана қоймай, көзбен көріп қайтайық деген мақсатта елді аралап жүрміз. Кейін агенттік өкілдері Хромтаудың орталық ауруханасына барып, медициналық мекеме Дамумед ақпараттық жүйесіне қосылған. Науқас өз туралы мәліметті мобильді қосымшадан біліп, электронды түрде дәрігер қабылдауына жазыла алады. Бүгінде емханаға келуші 260 тұрғынның 40-ы заманауи тәсілді пайдаланады екен. Келген сайын дәрігерлер жаңағы қарай уақытында дәрісін береді. Шүкір Құдайға, шүкір. Ешқандай жамандық жоқ, мен жалпы айта алмаймын. Сондай аудан орталығындағы Хромтау Тау-Кен техникалық колледжі студенттерінің қатысуымен адалдық сағаты ұйымдастырылды. Айта кетейік, қазір оқу орнында 600-ге тарта жас білім алуда. Оқу ордасында жемқорлық деректері тіркелмеген, оның алдын алу үшін бірқатар шаралар жасалады, дейді мамандар. Біздің колледжде жемқорлық фактісі тіркелген емес. Мен ойлаймын, бұл жаңа ашықтықтың белгісі деп ойлаймын. Мынау сенімділік телефоны бар, сенім жәшігі бар, ақпараттандыру жоғарғы деңгейде жүргізген жерде жемқорлық фактісі жоқ біздің көлде. Мақсат біреу. Мынау нарықпен келген бір қоғамға дерт болып қадалған, біздің қазақтың қоғамына дерт болып қадалған жаңағы сыбайластық пен жемқорлықтың алдын алу. Осы дерттен қалай құтыламыз? Сол ел-елді аралап, жаңағы түрмеге отырғызу емес, қорқыту емес, я болмаса жұмыстан босату емес, я болмаса жаңа айыппұл төлету емес, ең алдымен ұлттың өзінің ұлттық санасын ояту. Одан өзге республикалық мониторингтік топ өкілдері ауданға қарасты Қопа ауылының тұрғындарымен кездесті. Елді мекеннің әлеуметтік экономикалық ахуалы, тұрмыс тіршілігін түзету, ауылдың қыз келіншектеріне арналған кабинет ашу сынды мәселелер көтерілді. Хромтау ауданынан Гүлдан Абайқызы, Мереке Амангелдіқызы, Жанәділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.